алып, мынандай үкім келді. Уақыт қысқарды енді. Ал уақыт қысқарғаннан бұл неге? Көбісі тез уақыттарын, тағдырларын тауса бастайды. Адамдар көп өле бастайды. Неге қайтыс болады? Сол өліммен біз тазарамыз. Содан кейін мына кенеттен Алла Тағала бізге нұрды қосады. Мына уақыт қысқана нұрда қысылады ғой. Егер біз уақытымыз көлемді болатын болса, оған көп нұр керек біздің өмірімізге, тіршілігімізге. Біздің өмірімізді қысқартса анаған аз кет. Мысалы, сен дәу джип мінсең, сен оған көп бензин құясың. Егер сен Кішкентай ғана өзің шағын өзің көлік алатын болсаң, оған аз ғана бензин құясың. Солай ғой. Сол сияқты қазір біз уақытымыз қысқарса, біз сол Алла Тағаланың түсіп тұрған нұрының өзі жетіп атыр бізге. Көрдің бе? Жетіп атыр, біз аяқ астынан ертең қал ойна бастайды. Аяқ астынан тұрады осындай, мына әйелдеріміз де шында мен мынау іштеген дұрыс емес екен ғой деп. Осындай қарсылық пайда болады, халық ойна бастайды да, осы ел биліктің осы уақытқа дейін мына дін мәсқаптарының жасап атқан зұлымдықтан халық өші жетін болады мінекей. Халық қарсы болады енді. Өйткені неге оған қарсы болады? Енді ол қарсы болады, бетіне түкіретін болады ертең ғалымын дегендердің бәрі. Кешеге дейін қандай жағдай болды? Мысалы, менің өзімде мұның бәрі қарсылықтан болады. Мен өзімде осындай ата жолына келгеннен кейін бірінші қиын не болды? Әйелдің орамалы болды. Етегін жап тұру енді қиын болған жоқ. Енді ауыл өскесіне айтып ұят дедік, үйге шалбарды келтірмей қойсаң болды ғой енді. Еркек болғаннан кейін етек жабылды. Онан кейін басқа орамал тарту деген үлкен соғыс болды. Орамалды тарттық өйтеу. Екі жылдай өтті оғанда. Сөйтіп жүрген кезде енді білек жабудың өзі қиямет болды. Мына білек мына жерге неғып қойды. Сен де апаң айтты да, сіз өзіңіз ыдыс-аяқ жуып көріңіз дейді да. Ыдыс-аяқ жумағаннан кейін сіз осыны айтып отырсыз деп. Ол ешқандай неше оған кезінде аналарымыз сондай жеңменді жуды ғой оған. Тіптен сиыр сауатын бәрі сай. Ешқашан білек ашқан жоқ қой. Енді білек жабылды ма, аяққа мәсі кию деген тағы да айқай болды. Сөйтіп біздің шәкірттеріміз азая берді, аз санаулақ қалды өзім. Санаулақ қана осындай осыны ұстап тұрып, сөйтіп жүргенде мойынды жабу енді мүмкін болмады. Мойын жаптырмайды. Жұрттың бәрі жүр ғой дейді да. Сонан ақырында бір күні мен Алла Тағаланың құдіреті қойып, Тәңірден қайта-қайта осыны айтып жүрмін. Оянсам, әйелім қалғанып атыр да. Түртіп жібердім аяғыма, не істеп жатсың деп. Ух дейді да, не десем, мойныма жылан оралып жатыр еді, соны үлкен ұлды шақырып жатыр едім дейді. Мен шақырмайсың деді. Соңынан жарты сағаттан кейін ақ бірден мойын жауып алды да. Міне бұл Құдайдың күні ғой. Жарайды, бұның бәрі кетті. Сөйтіп жүргенде бірте-бірте адам тазарған сайын алға басып отыру керек қой. Енді мен енді әйелдің бұрын қынатын болсам, әйелдің кішкентай ашуланса тамағынан тұзба бірдеме шығып кететін болды. Түсіне қоятын болдым. Кімге ашуланды, кім көрістің деп. Яғни соның өзіне дейін бір жыл қолымнан тамақ ішпеген уақыттарым болды. Ол сүйте-сүйте орнып, бірте-бірте енді анау келінді әйтеуір өйттік бүйттік мойын етегін жаптырдық, орамал таптырдық, бірақ білегін жаппайды да. Әке шешесін шақырдым келіннің. Бала айттырып өтініш айттым. Мақұл деп соны жаптырып кетеді әке шешесі, бір жеттенге ана киім киіп алады. Себебі неге? Оған бала үндемейді. Қанша баланы қарасаң жындылығы да бәрі, ол келінді бірақ ұрып жатқыза салатын несі бар. Бірақ келіннен қорқады, айта алмайды. Себебі неге? Ана тамақтың кіріп алған ғой оның. Енді маған ол болмайды. Осы соғыспенен соңында енді үкім түсті ғой. Енді мен үйден қазіргі өлеңді, енді қазіргі жағдайда сол үйде сол ортада тұратын болсам, мен өліп қалар едім да баяғыда. Міне ақылдың неге өлгені сондай болды. Адам рухтан қуат көйген сайын, нұр келген сайын сенің өмір сүруің қиындай береді. Осыдан кейін мына еркектерде қазіргі көбісі мынау мен шектеліп қалып жатқаны, мынау осының бәрі ібілістің жасап қойғаны ғой. Ана аяғын аштырып қояды, жалаң бас жүргізіп қояды. Сондай да олар ешқандай оларға ана өз анау өзінде тұрғаннан кейін оларға әсер бермейді анау әйелден алған. Ал енді шындық сен қазақтың дәстүрін меңгеретін болсаң, онда бәрін өзгерту керек болады қоғамды. Ал ол қоғамды өзгерту деген ібілістің құлауы деген сөз. Ібіліс оны құлата ма? Сондықтан не істейді? Біздің елбасымыздан бастың бәрін осындай жоспар салып қойғанда болды. Жек көреді олар. Күміс білезік таққанда жек көреді, ананы жет қабылдамайды оны ешқандай. Бірақ бұны енді Құдай осыны құтқарады. Құдай кімдер арқылы? Осы әйелдеріміз арқылы қанды. Өйткені әйелдеріміз қазір мына үш жүрек мінекей. Абайдың үш бұрысы жұмыс істей бастады қазір мінекей. Осы жұмыс істей бастады мінекей тағдыр. Енді мынау әйелдеріміз осы үш неғады. Бірақ енді бұның ең қиындығы бар, ол төртінші. Әйелдер төртіншіні ешқашан таптырмайды. Мен әйелім соған қарсы болды. Өйткені осы үшеуін меңгерді, хабар алып тұрды, ата жолын жазбас алтыншы кітапқа дейін жазылды. Сонан кейін
енді бәр мәселе тамақтан басталды. Кейін қалай осылай жиенін ашып жүреді. Мен айттым, мен сен келінмен балдармен отырып тамақтан ба? Олар жалаң бас келе салады. Сен менімен ғана тамақтан, мен балалы шағымнан айырасың ба менен деді. Мені қарсы алып бастады. Мақұл дедім, мен мейлің өзің біл онда деп. Сөйте-сөйте жүрген кезде маған енді ібіліспенен күресіп, күрестірді. Сол кезде ібіліс мені мойнымнан ұстады. Мына жерде мен тынақыңыз тұр ібіліс. Сонда түсіндім, енді сені әйелдер арқылы құлатам деген сөзді. Болды. Төртіншіні мен беруім керек қой енді мен. Төртінші үнді толық мен беруім керек. Жетіншіге шығуым керек. Соны айтты, енді сені құлатам деді. Болды, түсіндім мен. Сөйттім де енді тағы басталды, соғыс басталды. Көнбеді, амал жоқ, мен осы Астанаға, мінекей Құдайдың құтқарғаны, Астанаға кеп мен жеті ай өзі ешкімге қатыспай өтірдім. Ана жетіншіге үнге жалғанымды мінекей. Тамақты енді қазірдің өзінде де, қазіргі мен маңдағымдағының бәрі енді керемет сондай немен жүреді ғой, тақып алып менен. Күміс білезді, бірақ ол сыртқа барады, жұртпен араласады, көреді, араласқаннан кейін мен сеземін оның бәрін, шылттан алып келеді. Сондықтан қазір тамақты өзім істеймін де міне. Соған жақсы, бір өзім болғаннан кейін мінекей тамақ, өз тамағымды өзім істегеннен кейін келетін адамдарға да істеп қоямын, осында ем алатындарға да тамақ істеп қоямын. Мен бір жағынан қазір өзім аспаз болып алдым. Енді бұл бұнда енді соның бәрі әр еркекке беріле бермейді ғой. Мысалы, сен қанша еркектің емес, сен еркектің істеген тамағын әйел жаратпайды. Көрдің ба? Сен қанша дегенмен де жаратпауы мүмкін. Өзі басқа тамақ істеп жүруі мүмкін. Сондықтан бұл да үлкен соғыс мінекей. Осылардың бәрін жеңу үшін, меңгеру үшін мен айтқан жаңа пансион ашу керек еркектерге. Дайындайтын деген осы. Бұл төртінші, мына төртеуі түгел болса төбеден келеді деген, біз Құранның сол жетінші үнін меңгермей, мына ескерушілік қабілетке қасиетті меңгермей, біз ешқашан да ол төртеуіміз түгел бола алмайды мінекей. Біз әйе ол, бірақ сол әуелі біз үшеуді абайдың үш бұрышын меңгеру үшін біздің қазір мына ой саналық деңгейге жетуіміз керек. Яғни ол ой сана мына жүректегі ол әйелдің етегінде тұрады. Мінекей. Мына нәрсе қазір мына әйелдің етегінде. Себебі әйел жердің құрам. Мінекей. Қазір етекті арқылы әйел адам еркекке мынау шарам береді. Саналық қуат береді. Осы ай айналып барады да еркектің желкесіне барады, маңдайына барады. Сонда жақсы әйел жаман еркектің басын төрге шығарады дегенмінекей. Осы арқылы біз төрге шығамыз. Сонан кейін бар, біз таң төртіншіні меңгереміз. Енді тағы мынандай болып отырмын. Қазір өт кеше мына кімді айттық? Мейрамгүл туралы. Осындай аққулар. Енді аққуларды айта берсең, мен талаймен күресіп отырмын. Бұлардың бәрі не істейді? Мен дейді, кереметпін, атадан осындай жаңағы көріп тұрым, бәрін біліп тұрым, дұрыс қой. Ол енді қазір мынаған көзге жалғанып кеткен, көз жынға жалғанып кеткен, екінші дәрежеде кетіп тұр. Мына әйел қазір қасиетті әлдерінің бәрі мынау жүжетімен тұр, міне көзбен тұр. Бірақ бұған ой санадан қуат келіп атқан жоқ. Мына ой сананың қуаттың мына үшіншінің бір несі, мына еркектің ұрығы әйелге барады. Әйел оны тазартып, қанның қуат арқылы шарап қып еркекке не қылады, бері қайттан береді. Сол арқылы еркек пен әйелдің арасындағы алмасу арқылы ғана мына үшінші жүректі қуат пайда болады. Онсыз жоқ мінекей. Яғни әйел адамда төртінші жүрек үні болмайды. Болмайды. Тек қана еркек арқылы. Еркек арқылы оны. Мінекей осы, мінекей еркек арқылы мынаған мінекей ой сана үн қосып береді еркек. Әйелді үн, әйел рух арқылы әйел еркек үн беріп отыр. Сондықтан қазақ ешқашан да жесірілмеген әйел. Енді төрт әйел болудың өзі осымен байланысты. Яғни еркектің төрт сарайы бар. Төртінші, яғни осы үш жүрек және үн қуатты болу керек. Осы төрт нәрсе әйелдің өзінде тектілік, қожаның мысалы бұрынғы қыздары, қожа тұқымдары, оларда үн болған. Төртінші, сақталған. Енді осындай жағдайда қазір енді біздің аққу дегендеріміздің бәрі осы мына көзбенен, жүрекпенен қараңғыланып қалған, маңдай көздері ашылмаған. Осыдан кейін олардың бәрі біз керемет хабар алып тұрмын дейді да дүниелік. Сенің пәлеңді көріп тұрмын, мен ананы біліп тұрмын, мені сүйтіп тұрмын дейді да ол еркектің өзін үнемі үстем болғысы келеді да. Перлік, яғни
мойындарың бәрі ашық, қолдар ашық жүрген, терлерің қан, ішіндегі еттер не сасып атқаннан кейін сүйтіп барады да өзі халықты аздырып жатыр мінекей. Көріп кел дегеннің өзі қазір қасірет келді. Бірақ оны оған бұл енді мен көріп кел дұрыс емес деп айтуға болмайды. Бұдан не пайда болады? Өзінің деңгейінде көреді. Оның да өзінің деңгейінде. Енді осындай тағы бір жағдайменен кеше мен енді мынау пендеміз ғой деген бағдарлама бардық қой. Сол бағдарлама барғаннан кейін аққу сұңқар туралы мына айтады, маған айтшы дейді, Құран, сен Құдайдан қалай хабарат болсың деп дұры. Анан ақыл қысқа оған ешқандай түсіндіре алмайсың. Өйткені ол жерге мен алдында айтып кеттім ғой өзің тыңданың. Осындай кітап жазылды, осындай уақыт зерттелді, бұның бәрі оқысаңдар бар дегенде, сен ол кітапта бар да сен сонда мен 15 жыл зерттеген нәрсемді мен бір ақ сөзбен оған айтып беруім керек болып тұр да оған. Ол қақыл жазылды ғой. Адам ол қаннан кейін сен мысалы өзің ер жеткен сен ана жас баламенен я болмаса ана арақ ішкен маспен қалай сөйлесің? Сөйлесе аласың ба? Түсіндің бе? Түсіндіре алмайсың. Ол мына түрмедегі адамменен қазір мысалы былай кеңісте жүрген адам сөйлесе алмайды. Өйткені өзінің сөзі бар. Оған түрмеде отырған адам сөйлесе алады да. Өзің адам. Сол сияқты өзің адам болады. Сондықтан қазір біздің журналистер мен мына қазір масқапшылармен өзінің деңгейіндегі адамдар сөйлесу керек та. Міне қазір топ құрудың бұл мақсаты оның. Мен өзім мысалы мына жағын түсіндіре алмаймын. Жансып қаламын, өйткені төмен ана сөзімді төменгі немен бейнелейін десем тұтыға бастаймын, сөзім шықпайды. Санды айтайын десем оған қабылданбайды. Міне оны маған санмен түсіндірген оп-оңай да.